Буған қоса өңірде сүт өнімдері, тауық еті мен жұмыртқа қымбаттаған. Азық-түліктің 5 түрі бойынша құны орташа есеппен 1,5%-ға өскен. Сүредегі тауар бағасын саралап қайтқан тілші әңгімесінде. Бүгінде бірінші кезекте тұтынатын тауарлардың 9 түрі бойынша баға республикалық деңгейден сәл төмен дейді сала мамандары. Бірақ халық тұтынатын 5 тауардың құны күрт өскен. Бағаның өсу статистика ресми деректеріне сәйкес, ол бүгінгі күні Павлодар облысы бойынша тауық еті, және де сүт 2,5%-ға, айран 2,5%, сүзбе, сары май. Тауық етінің бағаның өсуінің негізгі себебі облыс өзі өндірістері болмауы болып табылды, бірақ бүгінгі күні келісім шарт қарастырылып жатыр, бағаны төмендету түсіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ арзандаған өнім де бар. Қарақұмық 159 теңгеден 158 теңгеге, яғни 1 теңгеге арзандаған. Сәбіз 109-дан 105 теңгеге де төмендеген. Қымбаттағаны міне біз бүгінгі жұмыртқаны еті 1,4%-ға, это статистика ресімдей бойынша, но бүгінгі күні енді келісім шарт басқа облыстармен жүргізіліп жатыр. Өйткені біз де білесіз, ауданда жұмыртқаны несі өнімдері өндірілмейді, сол себеппен қарастырып жатыр. Енді бүгін өзіңіз білесіз, картоппен сәбіздің бағасын өзіміздің облыс жер несін төмен болғанмен жайлау несінде сенбі күні және күнделікті күнде 104 теңге 100 теңгенің бағамен өткізілуі бар. Бірақ бұқара азық түлік апта сайын қымбаттайтынын айтады. Жұмыртқа 500 болса, қазір 580 не отборный и басқа нелер қымбаттады. Өтірік айтпасам, екі апта болған шығар. Сүт қымбаттады. Фудмастер. Мен өзім аламын үнемі. Сүт, айран, нан қымбаттады, қосты. Барлық неге қосты? Пенсионерге қиын болмаса, енді бала шағалар да өсіп келе жатыр дегендей, семьясы барларға қиындау енді. Біз пенсионер екеу болғаннан кейін бізге жеткілікті сияқты енді. Ал қымбаттағаны әрине қынжыламыз кішкене. Тіпті банк арқылы азық-түлік құнын бөліп-түліп күнін көріп отырған отбасылар бар. Айта кетейік, тұрақтандыру қорында тауардан дефицит жоқ. Әйгерім Тоқпанқызы, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.